Әке, шахмат ойнайықшы. Әке. Шахмат ойнайықшы. Шахмат дейсің ба? Иә. Ойнайық балам. Бірақ бірінші өткен аптаның жоспарын орындадың ба? Иә. Жүр онда бір тексерейік, сосын кейін ойнайық. Біз 5 күн бойы балабақшаға барыппыз, иә, танымға. Иә. Тағы не істедік? Велосипед. Иә, бірге велосипед тептік, эксперимент жасадық, кітап оқыдық, иә. Иә, еще билетік естеріңде бар ма? Онда келесі аптаның жоспарын құрып тастайық, кейін шахмат ойнаймыз, жарай ма? Иә. Дүйсенбі күні ең бірінші қайда барамыз, бала? Таным. Кітап оқуымыз керек аптада, білесің ғой, иә? Иә. Дүйсенбі, сейсенбі қоямыз ба? Мүмкін бейсенбі қоямыз. Математика. Дүйсенбі күні кітаптан кейін кішкене телефон қарасам болады. Дүйсенбі күні жабысырамыз ба телефон? Бақытты отбасы бұл жай ғана бірге өмір сүру емес, бұл әр сәтті бағалау, әр күнді мәнді ету. Бақытты отбасы таңертеңгі жылы құшақ, кешкі шай үстіндегі шынайы әңгіме, көздегі мейірім, жүректегі махаббат. Балаларымыздың әр жетістігі біздің жеңісіміз, олардың қуанғаны біздің қуанышымыз. Отбасы бұл сенімділік, қолдау, мейірім мен махаббаттың мекені. Бақытты отбасы бұл жай сөз емес, бұл әр күнгі таңдау. Бірге болуды, бірге өсу мен бірге бақытты болуды таңдаған жандардың өмірі. Мейірімді өмір сүріп, өзгені де сыйлап көріп, мейірімді өмір сүріп, өзгені де сыйлап көріп,